Қазына. Үй, тұр, видео түсіреміз, тұр. Ұйықтап қалдың ба, шын? Жүр, видео түсіреміз. Сен жерден ұйықтатам деп өзің ұйықтап қалған, не? Үй, жүр, тұр. Жүр. Ойбу, мына Сабина кроссовкасын ұмытып кеттім ғой. Енді не істеймін мен? Апайына айтып көрейікші. Так, Ирина Бродеровна. Бірақ ол орыс қой, қалай сөйлеймін енді оған? Жарайды, қазір бірдеңе айтамын. Ирина Бродерова. Алло, здравствуйте, Ирина Бродерова. Бродерова. Я Сабинина мама. У Сабины кроссовка потерялся. Куда она подевалась? Она мне приходит, кроссовка нет, говорит. Вау, вашу класс указала она. Куда подевалась она? Либо учителя, либо уборщица взяли. Детям эта кроссовка вообще не нужна. Ладно, до свидания. Ой, на кроссовка жоқ дейді ғой енді. Қазір телефонды көрейікші. Бал ашып көрейікші. Қазір қайдан табады екенін көреміз. Так. Жұмыс табамын. Жарайды. Не дейді? Кроссовка табылады дейді. Жұмысқа шығам дейді. Объявление табам дейді. О, қазір көрейік. Ойбай, бала шынымен де андай бала қарайтын адам іздеп жатыр екен ғой. Не дейді? Няня дейді. Қазір, бірақ мен бала қарамаймын ғой. Қазір бір-ақ сағат жұмыс істеймін да, содан кейін ақшаларын алып алам. Ақшаны тауып алайын да, Сабинаға кроссовка алып берейін. Так, звондаймыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сіз ба няня іздеген? Адресіңізді жіберіңіз, мен қазір 5 минуттан кейін келемін. Уф, қуанып қалатын болды ғой. Жаңа кроссовка алып берем. Қой, бұл бекер отырмай, боянып айнаға дейін қарап алайын өзімді. Ерін бояп алайыншы. Күшті болып тұрмын бар ғой. Не болды ярым, не болды сөйлем, не болды жаным, не болды күйді. Қалай кетемін мені ташлап. Ойбай, күшті болып тұрсың ғой. Кетті мен қырсын. Сакон, сендерге няня шақырып қойдым. Да в смысле? Каждый день, вот когда ты уезжаешь, вот зачем ты зовешь нянь? Сендерге Мы же қарамаймын. одни можем сидеть. Одни не можете сидеть. Можем. Мен уайымдаймын ғой бір жаққа кеткенде. Үлкен адам болса жақсы емес па? Қазір А келеді. вдруг это будет ұрлықшы? Ұрлықшы Бар. болмайды. Бұл жолы нормально няня сияқты, үлкен кісі сияқты. Я так не думаю. Көреміз қазір. Аймар қай этажда тұрады? Қазір көрейікші. Адрес дұрыс. Мынау ма? 52 дейді. Біреу кеп тұрған сияқты ма? Сәлеметсіз бе? Сіз кімсіз? Тоқтай тұрыңыз. Мен нянямын. Қандай няня? Сіз няня істедіңіз ғой. Мен нянямын. Ойбай, тоқтай тұрыңыз. Сіздің түріңіз осындай ма не? Я мен нянямын. Ана жаққа енді. барып тұрыңызшы, кішкене арырақ. Мен нянямын. Ойбай, сіз қандай нянясыз? Қорқынышты нянясыз ғой. Атыңыз кім сіздің? Сабинаның мамасы. Сабинаның мамасы? Қандай Сабина? Я Сабинаның мама. А, сол сіз ба? Сіз сығансыз ба? Иә. Кірейін мен, а? Тоқтай тұрыңыз, тоқтай тұрыңыз. Тоқтай тұрсаңызшы. Жоқ, жоқ, жоқ. Қайда барасыз? Тоқтай тұрсаңызшы, қайда барасыз? Ама. Мынау няня нянямын дейді. Ойбай, қандай жақсы бала. Ойбай, қандай жақсы бала. Ойбай, қандай тәтті бала. Сіз өйтіп нетпесеңізші, балам шошиды ғой сізден. Шошпайды. Мен опытный нянямын. Жасыңыз қаншада? 25. Ойбай, 25-тесіз ба? Түріңіз деген қорқынышты ғой. А выглядит на 150. Иә, выглядит на 150 дейді. Ну, жарайды енді, сізге балалар аманат. Жақсылап қараңыз, иә, балаларды. Телефонды ұстамаңыз, мен телефонға қарауға тыйым салам. Сіз балаларды қараңыз, телефонға қарамаңыз. Келістік па? Жарайды. Жарайды онда. Давай, сау болыңыз. Кеттім мен. Ей, бала, тұр. Қаншадасың сен? 7-де. Картон аласың ба? Жоқ. Қазір саған бал алып берем. Так. Мына жер ыңғайсыз екен. Давай мында отыр. О! Сіз деген шашып отырсыз ғой? Ештеңке шашып отқан жоқпын мен. Так. Сен білімді боласың. Қызың бар ма? Жоқ. Үйде ақша бар ма? Алтын күміс сырғалар бар ма? Иә, бар. Көреміз. Так, білімді боласың, 2 рет түсті. Өскенде жұмыс табасың. Тағы жұмыс табасың. Жұмыс табасың. Білімді, білімді, жұмыс, жұмыс. Ох, молодец. Қазір. Атың кім сенің? Сағадат. Тіпті бала екенсің. Ұйқың келіп тұрған жоқ па? Жоқ. Сендерде алтын ақшаларың қайда тұр? Айтпаймын. Точно айтпайсың ба? Жоқ. Мен қазір тауып аламын. Қай жерден тауып аласың? Сен мынаған қара. Дұрыстап қара. Қара, қара, мынаған қара, көзбен қара. Енді мен айтқанымды істейтін болады. Ой, тоқта. Ақшаң қайдан табылмай, ұйықтап қалған ес. Кел мынаны. Ей, ей бала, тұр. Тұр, менің айтқанымды істе. Тұр. Енді маған алтын ақшаларыңды тауып бер. Давай, маған алтын ақшаларыңды көрсет. Жарайды. Мында, ананың үстінде. Yok. Алып бер маған соларды. Бол, бол, бол. Міне. Көрейік. Ой, мынау ақша емес қой. Қайда ақша? Мынау ақша емес қой. Бірақ Әдемі екен. алтын Әдемі екен. нәрселер ананың үстінде тұр. Жарайды, бопты, оны алмай қояйық. Мынау да жетеді. Мынау керемет екен. Маған жарасады екен. Үй, тоқта, маған емес қой. Самнан сатам, Сабинаға жаңа кроссовка алып берем. Так, ана гипноздан шығып кетпесін. Тез шығып кету керек мен. Ей бала, сен бар да ұйықта. Ана балаларына қарауы да керек жоқ болды. Аның гипноздап сан, анау өзі ұйықтап жатыр. Мынау наз болып қалады, тағы не бар екен? Анау аяқ киімдерді көрейік. Пакет бар ма екен? Әзір пакет таба аламыз. О, пакет бар екен. Бинаға деген кроссовка топ тұр ғой мында. Алуға да керек жоқ. Анау алқалар маған қалады, кроссовка аламын. Міне Сабинаға. Міне Сабинаға. Міне Сабинаға. Маған да алып жіберейін, мынау да келеді. Вот. Лепота. Оянбай тұрып кетіп қалу керек маған. Чё-то дала суық сияқты. О, ана куртканы алу керек. Күшті екен. Аламыз. Без сомнения. О! Эй! Сен не істеп жүрсің? Тоқта! Тоқта! Эй! Тоқта! Тоқта! Айттым ғой мамаға. Көрдің бе? Мен кеттім ешқандай няня керек жоқ деп. Енді мамаға не деймін? Мен өзіме киіп ұстап ұстадым, әне. Мен оған бәрін айтып ұстадым ба? Енді не болады? Ал достар, осы видео сіздерге ұнаса лайк басып, подписка жасап, коммент жазып кетіңіздер. Осы видеоны тезірек шығарып кетейік, сол кезде біз тез ұтыс ойнататын боламыз. Ал келесі видеоға шейін кездескенше!